Шабыт Шократ. Я бүгінгі біздің шығармамыз университетіміздің студенттік театры шабыттықтар арналмақ. Армысыз көрермен, эфирде АУ подкаст айта берсін. Сіздермен бірге мен Айна Бақытбекқызы және менің әріптесім Олжан Сейітка. Біз бастаймыз. Я барлығына сәлем. Ендеше бүгінгі шығарма қонақтарымен таныстырып өтейін. Шабыт студенттік театрының 2020-2022 жылғы директоры Айым Бейсенғазы және кафедра директорлары Бағдәулет Қалиұлы және Аружан Бербожина. Бағдәулет, Айым, Аружан енді формат еркін, сондықтан өздеріңізді ашық әрі еркін ұстаңыздар. Жалпы, бірінші сұрағым. Алдыңғы шығарманы көрдіңіз бе өткен шығарманы? Әсерлеріңіз қандай? Осы жайлы айтып кетсеңіздер. Алдыңғы шығарманы. 10 секунд. Я шығармамды көріп шықтық енді. Бірақ өтірік айтпай ақ қояйын, иә толықтай көрдім деп. Шамам келгенше арасынан үзіп қарап көріп шықтық. Негізі күшті екен. Жақсы. Алдында біздің балалар келді ғой, Димаш, Бекзат, әділеттер. Жақсы қызық болған, көңіл жатқан. Заманауи еркін жастарға арналған, қатпаған, официальный емес. Қалай бар солай. Осы шығармада да солай түсіндірдік. Енді көпшілік сіздерді Шабыт студенттік театрының директорлары деп біледі. Ал енді былай етейікші, Айым, Аружан, Бағдәулет, сіздер қай мамандық, қай курс, қай жердің адамдарысыздар? Сол жайлы ашық айтып өтіңізші. Үшеуміз де әріптеспіз. Жалпы мен негізі уже өзім бітіріп кеттім универді. 2023 жылы түлек. Шабыттың ақсақалы болып кетті. Былай айтқан кезде. Ардагері. Ардагері. Бірақ қазір сол Сарстаман-жолда магистратура оқып жатырмын. Одан әрі оқуымды жалғастырып, қазақ әдебиетте қазір жұмыс жасап жатырмын. Негізі қазақ әдебиет пәнінің мұғалімі. Жалпы Шабытта қазақ тілі деп айтсақ болады. Басында біз Баха екеуміз тоже қазақ тілі әдебиетте 3-ші курста оқимыз. 2 курста. Ол Г тауған. Сен ше. Мен әші 4-ші курс. Жақсы. Г деп айтты ғой, қарасаңыз. Г деп Жақсы. айта кетейін. Мен Ерғали Бағдәулет. Осы Аружан екеуміз бірге 2-ші курста, 1-ші курстың соңында 2-нің басында директор болып тағайындалдық. Өзім негізі туған жерім оңтүстік Қазақстан облысы, Созақ ауданы, біле білсеңдер. Қасиетті Созақ өңірі, Қаратаудың баурайында тұрамын. Сол мал бағып. Сіздер қайдақтарыңыз? Мен осы ұлан ауданынан. Өзіңізді шығасыз? Мен өскемен. Сен біреуіз. Серпін, е. Қағыз қалған біздің. Енді шабыттықты шабыт отырмыз. Олжан. Енді бүгінгі тақырып Шабыт Шократ деп қойдық. Жалпы Шабыт қалай келдіңіздер? Енді естеліктерді еске түсірсеңіздер, бәрі қалай басталды? Сол жайлы айтсаңыздар. 2019 жылы кастинг, бізде Шабытқа кастингке қабылдайды. Кастингсіз кіру деген негізі болмайды. Бізде мен 2019 жылы кірдім. Ағай маған әлім келмей айтып, мен өмірімде өйтіп маған қарсы шығып көрген адам болған емес, сен ғанасың Шабыттың тарихында маған қарсы шыққан. Себебі кастинг басталды, шықтым. Нақты есімде жоқ, бірақ Оралхан Бөкейдің бір шығармасын өзімді оқып бердім. Сосын менде анандай эмоцияның барлығын көрсететін сонда болады. Сосын мен шықтым да өзім таныстырым бәрін айттым да. Мені сонда тыңдаңыздар. Бәрі тәтті жері сонында бөлмеңіздер. Себебі мен алдында шыққандардың барлығына тоқтап жатты да. Мен қорықтым қазір өнерімді көрмей қалады, эмоциямды бағаламай қалады. Мен сондай тыңдау керек, айтуым керек деді да. Шықтым да бірден ағайға. Мен сондай тыңдадым, сонда деп көрген жоқ. Сосын бәрі кастингті келмей айтты. Болмаған, сен бірінші адамсың деп, соны бітіргенге дейін ағай әлі көңілге дейін солай қабылдаған. Арада 4 жыл бе? Сіздер қалай? Оларда мен қалды болған. Жалпы менікі де қызық. Кастинг күні келді, группаластарымыз бәріміз келді. Біз өнерімізді көрсеттік, енді процесс қой. Содан кейін біз менің группамнан 5 қыз бала келді. 4-еу де өтеді, мен ғана өтпей қаламай.
вот жылағым келіп енді шабыт ол кезде бар ғой инстаграмнан көрдік арманым деп айтасың ғой сол сияқты болды. Содан кейін Аймапке ол кезде директор болып отыр да. Қайтадан жазамын мен шабытқа кіргім келеді, точно кіруім керек мен деп. Содан кейін енді келіп көр екінші рет енді ол кісі бастап келіп көр ағай не деп көреміз деп. Маған кіру керек болды. Қалай болды деп. Сонда енді может бір жағынан қарасақ табандылы, шабытқа деген махаббат, театр өнеріне, сахна өнеріне деген махаббат деп ойлаймын. Сосын екінші рет келдім енді ағай айтқан отыра тұрып пока что бастық болып бірақ шықтық сосын. Сондай негізі ағай оны қатты кастинг болды ма, сонымен ірте болады, сосын алу деген, қосу деген негізі жоқ. Бірақ Аружан маған бір емес бірнеше рет жазды. Оның сөздерінен енді адамнан болады ғой, сезесің, шынайылық, адамда бір желание болды. Орысша айтқан кезде кәдімгідей мен соны байқап ағайға айтамын дейді. Ағай бір қыз қайда жаздым, қайда көреміз деп ағай түсіндіріп, соны шақырып келіп қайтадан кіріп міне зато директор болып отыр, иә. Бұл іске болғансыз. Бейбарыс сияқты болған ғой, Бейбарыс. Құл болып барғанда подчеркнуто. Сен айтсаңшы өзіңді. Мен жалпы шабытқа келуіме де, жалпы Өскеменге келуіме де Жүрсін Жұмабаев деген осы жақта оқып кеткен ағам себепкер болды. Ол да тоже қазақ тілі әдебиетті бітіріп алып, бір жыл мектепте маған мұғалім болды, 2020 жылы. Мектепті бітіріп, оқуға тапсырдым. Бағым жеткен жерге тапсырып көрдім, Алматы, Астана көрдім, Өскеменге келдім. Өскеменге келіп, ол маған айтты, бірінші шабыт студенттер театры бар, соған кіріп алды. Мектепте жүргенде де ары бері өнер бар тұғын, өлең шығарамын. Жаңағы көріністер бар мектептің өзінің соларға қатысамын. Содан келдім, Жүрсін айтып қойған ағайға. Осындай бала бар еді, өнерлі бала бар еді, алыңыздар деп. Кастингке келдім, өз өнерімді көрсеттім. Сол кезде оқыған өлеңім Мұқағали Мақатаевтың Шәмілге жазған хаттардан деген өлеңі. Жігіттер сұлтанында. Иә, бүкіл жерде шығады. Бүкіл жерде айтады. Ол мен сүйікті өлең. Жалғыз білетін дағанса біледі ғой. 7-ші сыныпта жаттағам Мұқағали Мақатаев оқуларында. Содан әрі есімде ғой. Демек сізге бір ерекше әсер қалдырған өлең. Иә, жүрегіме жақсы. Онда қонаққа де сұрайық. Иә. Айтсам болды. Бір бастыса кетеді қазір. Ол бүтін ойын ұзақ ол. Шабыттың қонаққа де сұрайық. Басын оқып берсейін, Шәмілге жазған хаттардан. Шәміл-ау, хал жайымды білсең еді. Білмеймін қайтерімді кім сенеді. 17-імде өшіріп алған отым, қайтерем, қайта қарып жүрсе мені. Бұл күнде ұшырадым бір дертке мен, қоштастым, сауығыммен күлкімменен. Жүрегім жерік болған жағдайы бар, бір пәле жатыр білем бүлкілдеген. Ынтығып, ыңқылменен, күңкілменен, жеткізіп айту қиын құртілменен. Бүгін маған 20 керек боп тұр, алдымда хор қызының әркілмеген. Бұл шегіне. Күшті оқиға екен, сіздерге қызықты болып ерекше. Өйткені Аружанның талпынысын, сіздің біріншіден байқап бастығыңызды байқадық. Сіздің де күшті бір қайсы ол үшін карточка сияқты өлеңі бар екен өзіңізде. Енді айтып отырсыздар ғой, былай келдік, біз былай келдік, биыл бірінші курстар. Кастинг өтті. Қалай жалпы бірінші курстар қалай екен, әсерлеріңіз жалпы шыны керек осы жылғы біздің енді бірінші курстарымыз аз болып қалды. Жылына негізі біздің кезде 6 студентте келетін, осы жылы жаңағы шақты ғана келді. Оның 10-ы ғана іріктеп алдық. Еще бізде жаңалық бар. Шабыт тарихында бірінші рет орыс ұлт өкілдері біздің кастингке келді. 2 қыз келді. Ол екеуінде алдық, өте өнерлі екен, аспапта ойнайды екен, өлең оқиды. Бізбен бірге қазір қатарымызда жүр. Мен жалпы кастингтің биылғы кастингті тірліктерім болып қап. Соңына қарай келдім. Өте бастық дейсің. Келдім, настоящий бастықпын, келдім, қолымды қойдым, сертификатына таратып бердім, маңдар. Жоқ, негізі дұрыс шешім, себебі мен директор болып жүрген кезде бізден сұрайтын, орысша жүргізуші бар ма, орыс тілде өлең бар ма дегенде біз кейде қиналып қарап қалатынбыз, кім орысша енді акцентсіз оқып беру керек қой, сахнаға шыққаннан кейін бізде сондай бір қиындықтар арасында болып тұрады, негізі бұл өте дұрыс шешім. Және кастинг демекші, былтыр бізде тағы да жаңалық болған, біз
бірінші рет былтыр оқу жылында 2 рет кастинг өткізген болатынбыз. Себебі бізге кіреміз деген студенттердің саны өте көп болды. Өзі бірінші кездің өзінде 20-дан артық студентті қабылдап алғанбыз. Тағы да бізге жазып тілек білдірушілер көп болғаннан кейін біз екінші семестрда екінші кастинг өткізген болатынбыз. Қазір қанша бала жалпы олардың басы көпшілігі бірінші курс па қалай? 4-ші курстан 5-еу ғана қалды. Өзі 3 пен 4-ке келгенде іріктеліп қаламыз. Шабыт деп жүрген адамдар ғана қалады. 3-ші курстан бір 15 шықтымыз. Сол 2 кастинг жасадық дедік қой, сол 2-ші курстарымыз өте көп қазіргі. Және сол осы жылы перваштар. Керемет. Біз мың боздық. Созақтан біреу, Ұланнан біреу. әскерлерінен біреу. Жақсы, Айым. Енді сіз 2 жыл қатарынан шабыттың директоры болдыңыз. Және айтып кетіңізші, осы қандай өзгерістер болды өзіңіз директор болған жылда? 2 жыл қатарынан. Ешқандай. Біз былтыр фестивальға бардық. Семей қаласында бұл біз үшін үлкен жаңалық болды. Қыз 20-ға толғанда деген қойылымға бардық. Семейде бар, аға ең үздік режиссер номинациясын ұтып алды осы қойылым арқылы. Біз сонымен қатар былтыр тарихта болмағандай 4 рет қойылым қойып. Біз негізі 2-3 ғана қоятынбыз. Былтыр біз ең көп мен директор болған кезде көп қойылым қойып тастадық. Жалпы шабытқа мен келгеннен бастап Мен айтқанда 2 кастинг болды. енді айым енді бағдәулетпен аружан кезегін айтайықшы. Қалай болып жатыр өзгерістер болып жатыр жалпы? Айдың кеткеніне 1 жыл болды. Енді 1 жылға болған да жоқ еді. жалпы айым кеткеннен кейін біз түк істемедік. Жалпы болып Неме айтты? Бізде енді қойылымға дайындық болып жатыр қазіргі таңда. Бізді енді ертай ағаны көп кітапханалар, облыстық кітапханалар шақырады. Оралханның мерейтойына байланысты осы жылы музейде өнер көрсетеміз. Соған байланысты. Біздің басты жұмысымыз рас ол мүмкін сырт көзге көрінбеуі мүмкін, бірақ біз мұражайлар, кітапханалар, сондай мәдени орталармен біз тығыз қарым-қатынастамыз. Бір асыра сілтеп, мақтанып отыр деп ойламаңыздар, бірақ сол кісілердің көп шаралары бізбен бірге байланыста өтеді. Себебі бізден ананы сұрайды, мынаны сұрайды, біз барып қойылымдар қойып береміз, поэзиялық бір кештер жасап береміз деген секілді. Университетте де қандай шара болса да шабыт жүреді. біз оны мақтанып тұрып айта аламыз. Бейнесіне айналып Кез келген шарада осыдан шабыт тұрады. 2 жыл бұрын тура осы күні ертіс концертке мәуліт күніне барғанбыз. еске алыңызшы қалай өтті ол кез? Ол кезде шабытты шақырды. Шабыт шақырады ол деді ғой. Сонымен осында Пайғамбар саллаллаху туған күніне, мәуліт күніне жақсы өлеңдер оқу керек деді. Одан біз жаңағы Пайғамбар саллаллаху арналып жазған қазақша өлеңдерді жаттадық. Бір 4-5 бала, ұлы бар, қызы бар. Сонымен ертіс концертке бардық. Дайындық өте жақсы тұғын. Ана күнге дайындықтың аз болуы мүмкін емес. Сонымен бардық. Мәуліт күнінің өлеңдерін оқып бердік. Ана жерде көбісі жаңағы намазхан кісілер көздеріне жас алып отыр, жаңағындай көздеріне жас алып отыр, біздің өлеңдерімізді тыңдады. Және сол оқыған өлеңдеріміз ауыздан жүрекке жетті. Керемет. Енді жаңа айым айтып өттіңіз ғой, Семейге бардық дейді. Семейдегі сапарға айтайықшы. Қалай өтті? Сол мысалы көпшілік студенттерге қызық болады ғой. Шабытта жоқ. Бұл өте ешқашан ұмытпайтын сапар болды ғой рас. Мен енді өзім 4 жыл жүргендіктен оларда әлі мүмкіндік бар. 2 жыл ішінде тағы да барып қалулар әбден мүмкін. Ал бізде ол 4-ші курс соңғы кезең соңғы уақыт болды. Бізге каким-то образом надо было успеть. Біз айту успели. Бізді ағай сол 4-ші курстар кетеді деп барлық 4-ші курстың құрамы кім қалада бар барлығын апарды. 2 күн болды иә? 2 күн бірінші күні қойылымды қойдық. Жеребьевкамен біз бірінші күнге түстік. Негізі өз бір қызығы бар. Енді барлық жетекшілермен бара жатыр ғой. Біздің ертай ағамызда осы драма театрда өзінің қойылымы болып қалды кешке. Ол бізді апарып тастады. Біз сол күнге түс қалды жеребеміз. Сосын ағайымыз кетіп қалды. Енді былайша айтқанда мамасыз, папасыз деген сияқты жаңа бір чувствомен, бірақ енді абыроймен сол күнді өткердік. Қойылымды қалай қойғанымызды ағай көрген жоқ, өзіміз ойып шықтық. Сол екінші
ой бірінші күннің предпоследний болып шықтық қой. Соны қойдық, екінші күні тағы да қалған 2 театр өнерлері көрсетіп, сосын бізді Жидебайға сапарға апарды. Күн бірақ өте суықты ешқашан ұмытпаймын. Болған жоқ деген соны естіріп отырсаң деп. Семей қаласында сол кезде ыстық су жоқ болған. Өте қатты. Сосын ағайымыз келді, марапаттау болды. Бірақ бізде театрларда анандай бәсекелестік деген жоқ. Бізде ең бірінші құрда сыйластық. Біз өте тығыз қарым-қатынастамыз. Мысалы, сонымен қатар мен директор болған кезде біздің университетте фестиваль өткізгенбіз. Неге оны айтқан жоқпыз? Біздің университетте фестиваль өткізген. Менің сүйікті білім Ордам деген өткізген. Қасетсеңіздер. Ол да енді сол бізге қай қаладан? Алматыдан келді. Астанадан, Семейден. Олардың өзі Алматының өзіне екеу, Семейдің өзіне екеу деп сөйтті. Жетісудан келді. Ол неше күнге созылады сонда? Ол да 2 күн болды. 2 күн болады. Олардың тұруы 4 күндей болады ғой. Біз жатақханада болдық. Жатақханада болдық. университеттің Толықтай қамтамасыз еткен болатынбыз. Бұл да өте қызықты болды. Біз сондай фестивальдар жыл сайын жасап тұруға тырысады әр университет өзі. Просто карантин кезінде бізде ол тоқтап қалды да, карантиннан кейін біз алғаш жасадық біздің университет. Содан кейін көбі келе алмай қалды, себебі көбінің жұмысы тоқтап қалған уақыт болады. Кім келе алды, келді, өнерлерін көрсетіп қатысты. Мен өзім ол кезде Павлодарда жақсыда жүргенмін. Марапаттау күні бірақ келдім. Сол күні біз киіз үйді жалдап, сол универдің қасындағы алып, ауызашар жасап, сондай бір дүркіретіп 40 күн тойды саған болатынбыз. Сондай фестивальдарда біз көрісіп, танысып, бізде бір жылы, сыйлы, орта қалыптасқан әр театрлардың біз өте қатты араласамыз. Сол Семейде бізде бір орын, жүлде емес, сол театрлармен танысу, олармен бірге жүру, қарым-қатынасын одан әрі бекіту, байланыс бізге бірінші орында болды. Сіздер сөзбен айтып өткізе алмаймыз, біз бұрында көрген таныстарымызды сол кезде көрген кезде қарағандай сезімде болады. Бірақ негізі орын аламыз деп ойлағанбыз. Бірақ бұйырғаны сол ағайға магистратура жол деген ол да біз үшін үлкен жетістік. керемет. Екінші сабағымыз сені деген қойылым. Жоқ, осы қойылым туралы айтайық десеңізші, кім қандай рөл сомдайды? Қасет сіз ойнадыңыз? Мен ойнадым Гаухарды. Сіздер ерлі-зайыптылар ма? Қыз бен жігіт? Иә. Есіміз Қайтберген. Ол Қайтберген, мен Гаухардың рөлін ойнадым. Сонымен қатар бізде Жібек болды. Жібек болды, мен қашықты қыз. Жібек басты рөлде болды. Қой. Қызылмар деп ауыстырайық. ол енді қойылымның барысы мынандай ғой. Ол айтып бересің ба айтып берейін. Бұл екеуі жүріп жүрген қыз бен жігіт болады. Бұл басқа қызды жақсы көріп басқа ауылға кетіп қалады. Ауылдың қызына Жібек деген андай ауылдың қызы болған ғой. Сол Жібектің туған күні болып жатады. Бұл келу керек болған. Бірақ Гаухар ертерек келіп қояды, бәрін айтып береді достар. Мен ол вообще-то менің жігітім деп. Бұл кісі келеді, бәрін білмей, екі қызбен жүр. Ауылда екі қызды тұрады. Бірақ маған жақсы көрмейді ма ол енді? Өзі маған неғылған да? Нағылды. Жарайды, еще мен анандай болам ғой. Ну, ашасқан. Анандай. Короче, ол бір жігітпен жүрген кезінде олмен қосылған, одан кейін 6 айдай тұрғанда ажырасып кеткен. Одан соң мен бұның үйінің қасына көшіп келген, студенттер үйінен шығып, сол кезде басталған олар, ол мен көріп қалып, мен оны көріп қалып, маған несі болған, сезімі болған. Одан кейін мен де оның әдемі қыздан қайтып бастартам деген дағына сөйлесіп кеткен. Содан какой-то оның мінезі ұнамай қалды ма? Ауылдың қызына басын етіп қалған. Осы сөзді подкастта жиі айтып. Енді былай қараған кезде андай бір ұғынықсыз, оны не үшін қойды деген ой болатын шығар, бірақ бұл жерде біз бұл екеуміздің сіңіміз болды, біз екеуміз сөйлеу арқылы қазіргі уақыттағы қыздардың ұлдардың қыздарға деген ренішін жеткізді. Қазіргі заманның қыздары қандай, ұлдары қандай деген ойды және оны түзелу үшін. Ол бір айдайық деген ойымыз болса, екінші ойымыз махаббат. Енді махаббат сүтінеміз. Махаббатты дәрістеу. Жаңағы бір жағынан айтатынымыз,
ауылдың аңқауыздарына бір тәлім тәрбие сияқты да былай болады байқап жүріңдер деген. Ой, сен не үшін мағыналы қойылып өте өте мағыналы. Енді көптеп айтып отырмыз ғой, бірақ та енді Терең мағынасы бар. Сол себепті 100 рет естігенше бір рет көргенде бар, көр деген бар. Бізде қазір соған айналып жатырсыздар ғой. маусым ашарды, осы қойылым ашады. Иә, так что Шабыт қазан айының 13 күні келіңіздер. яғни жаңа маусымда осы Иә. Жаңа маусым осы қойылыммен басталады. Басты рөлде айтпақшы. Мен жоқпын. Кім ойнайды айымның орнына? білгілеріңіз келсе, келіңіздер деді. мен өздерім келіп А сіз ойнайсыз ба өзіңіз? Иә, мен өзім. Келістер кетіп қалды, мен бастық. оның өзіне бір адам керек, оның өзі бір қиын жұмыс рас. Ананы дайындап бәрін бүйтіп Ақшасы бар, билеттері бар, киімдері деген сияқты. Мысалы келетін қонақтар бар өзіміздің. VIP қонақтар бар ғой. VIP қонақтар кім жалпы? VIP қонақтар айта кетейік. өзіміздің осы әскери Неге кафедрадан келетін. Әскери кафедра емес, Ой, әскери бөлімше. бар. Армия бар ғой, кәдімгі содан біз Қабанбай батырады. Жоқ, универ деген емес. осы Өскемен қаласындағы. Өскемен қаласында. Солармен өте тығыз қарым бар. Біздің әр қойылымға келеді. Содан соң осы біздің университеттегі жаңа доктор, профессорлар, мұғалімдеріміз. Сонымен қатар сол музей, кітапхана Өте тығыз қарым-қатынастар жасайтын апайларымызбен. біздің театр бар ғой, драма театры үлкен. Сондықтағы акциондар міндетті түрде келеді, көреді, сосын бізге Баға береді. сындарын, бағаларын айтады. Бір осындай да сұрақ туындайды. Билет қалай сатылады, қаншаға сатылады, қанша жиналады? Жоқ, Ақша жаңа темізді. билет 500 теңгеде. Жоқ, жақсы баға деп ойлаймын. Қол жетімді. студенттерге қол жеткізеді. Стипендия өсті ғой деп. 200 болған, 300 болған. Иә. Билеттерді сол біздің 5-ші корпусқа сайын сол жерде орындарға шақтап істейміз. Сұранысқа да байланысты шығарамыз. Ақша жағын айтпаймын. Сізде жалпы андай жарнама бар, инстаграмдарыңызда айтып кетті. Жарнама деп болады. Жарнама Бейсенғазы қыз. Мен өзім емес, мен мақтанғандай болып қалам қазір, негізі мен торт сұрап кейк АБК десең Заказ беріңіз деп айтты. Андай тойға чайный стол бәрін жасайды. өте керемет жарнама. Келесі адам. Инстаграм жоқ. Кірмейді десең. Келесі бізде қыз. Инста сатпай қалды. Айтып қойын ба? Айтып салды. Айтып салды. Патчатеп ертең жазып тұрып болып қалсын. Инстаграмым Бағдәулет. Просто болды. Бағдәулет. Короче, B-A-Q-D-A сосын қазақ тілдегі У арқылы бар ғой, И ағылшынша. Сонда оқысаңыздар. Бағдәулет. Сонда оқысаңыздар деймін. Жарайды. Күлдіріп жүріп Меңдіңіз. Меңдібай. Шабыттан. Мен білмейді екенмін. Мен қайда мына екеуі білуі керек енді. Қыз ба? Деп қойсың қазір. Жоқ, сіз емес негізі. Мына екеуі қаттырақ білуі мүмкін. Жаңылда жоқ. Мен қатысым жоқ. Онда 3-тен де болады. Жанында да мен бар. Қыз ғой, қыз деді, иә. Жанында да мен бар. Мөлдір. Мен деген көп. Мен деген бір точка бар андай. Прям көрініп тұр ма? Бетінен Суретіңді ішінесің. Бұда новый маникюрсон көрсетіп отыр. Таппасаңыздар хабарласып отыра береді. звондайын деп тұрмыз ғой. Жоқ. Звондаңыздар. Мен дұрыс. Информация жасаңыздар, айтыңыздар. Бізде өткен шығарылымда қонақтар солай істеген болады. Шабыттан қалай кімде Мен деген точка. Бірінші шешіп алып, кім екенін сосын хабарласасыздар. Жалда жоқ. Ватинада жоқ, иә? Аймақта бар ма? Бар ма аймақта? Жоқ. Күнірда бар ма? Шабыт емес шығар, қайда білеміз, иә? Дейтін болды ғой.
қойған біздікі суретін бүйтіп көз алдыңызда өтіп жатыр ма фильтрден жоқ қазір хабарласасыздар онда иә хабарласайық жарайды хабарласасыз бірақ негізі бұл осы шабыт іздеген шығар иә онда солай бізде менде қыз жоқ Айсана одан не бар алқашықта жарайды жатырыңыздар ең барма меңтайдың рөлін сомдапты иә махаббат қызықтың жылдары содан кейін меңтай хабарласқан кезде ой иә сондай группаласың ғой хабарласқан кезде қандай қазір ақша сұраймын көрейік сонымен қызық болады олар күліп отырмыздар подкастқа келген ондай алмай қойсың қаншамыз оны ішпейсің бе сабақ бар ма көкім алло гүлбақыт сөйлесе аласың ба сабақта сабаққа қай жағынан гүлбақыт басқа біреуге хабарласыңыздар ендеше Аружан Қайыртаевада ол сабақта иә ержан жоқ хабарласа салыңыздар ағай қызыңыз ағай қызым бақшы сөйтті бар еді жаңа қазғандай иә ол алға ғой келіп қояды жанбел стипендия түсті жұмандың сәлшісіз түсіне жоқ неге түспейсің стипендия түсті деп алдыңыз ендеше жоқ мен ақша сұрай бермеймін тоже стипендия түспеді ақша береді ештеңе стипендия мың маған цитр салмаңдар десең өткен шығарылымдар бәрі алған болар ендеше басқа біреуге хабарласыңыздар шабыттықтардан таң атқасын екінші курста немесе жаңада келген бірінші курста нөмірлері болса сен кімсің сен береке журналистика иә вообще менің первашым жанымды жігіттер сонда көріңіздер біз арғын расул деген сөйлеп қалған бала ма мен білмейміз біздің енді жаңа айттым ғой қазақ тілі көбі деп бәрі сабақта жас ендеше келесі адамға тоқталайық бұл адамда мына картинада негізі екі адам бар бірақ біреуін ғана жазады біреуін ғана бар айым жақсы білесіз бұл сіз үшін бұл бір партнер сияқты болуы мүмкін бақдәулет пен аружанға қалай сипаттарын білмей отыр бірақ енді шабыттық қазір орталарыңызда жоқ та шығар әлде бар да шығар кім білсін танап па мен оймен ербол емес па ербол ағаман деп ойлап жоқ орталарында бар болды мүмкін жоқ болды жоқ түлеп кетеді жоқ қайта бола бачи жүрді жаныңыз алып жатыр алып әпке деп так ербол болып жүр мен танап деп бір шешім екеніңіздер танап па әлде ойлаймын жанат кім бар еді ол жан бір шабыттық сияқты отырады бірақ енді ербол ағаны да білемін танапты ше танат ағаны да білемін мен танап деп мен ойлаймын ербол мен сізге қоса салайын мен ерболмен партнер болған жоқ қойшы екеуміз мүлдем бірге ойнамыз мұны таңат аға ма ал көрейік енді давай негізі бұл шабыттықта болуы мүмкін бұл болуы да мүмкін ғой миымызды қатырып отырсыз жоқ мүмкін бұл негізі мүмкін жастар ербол аға жоқ абзал қасқырбай оны ешкім танымайды жоқ мүмкін бұл жайдарманшы шығар әлде жастар ісі жөніндегі контент көп емес еді ғой өзі қалай ойлайсыздар
Мен жайдарманшыларда ешкіммен партнер болмадым. Жақсы, ендеше бұл суретте бұл кісінің жанында ертай ағай тұр. Ертай ағай тұр. Танат. Суға түскен бақашқа бар. Жоқ, бұлар пятый городқа түскен. Иә. Елизавета. Жоқ, ошалы әділет, бірақ ағай туғанында таудан фото алды. Партнер болған жоқсың. Ей, Таңат, Ербол екеуің біреу болды. Басқа шешім тоқтала алмаймын. Таңат ағай Әділет сізбен қалай ма жоқ ия болады? Давай Таңат деп алып көрейік. Танатпен. Жоқ, Ербол да болады, сол дұрыс болады. Елизавета. Келесіздер ма? Жарайды алға. Ербол ағай сені тыңдайық. Давай, Ербол. Мен Сұмбай до Ербол. конца Танат деп ойлаймын. Жарайды, Ербол. Қазір Айма дүкені ренжітіп алмаңыздар. Жоқ, Таңат. Ербол деген ғой. Жоқ, Ербол. Ербол, иә, Ербол. Қабат деген ай. Ербол ма? Ой, жаным. Ол қазір өскеменде, достар. Иә. Музейде жұмыс істейді? Иә, мұражайда. Және біз осы көрнеме түлектерге осындай статуэтка береміз ағайдың атынан, және ағайдан актерлық шеберліктен өтті деген сертификат. Ректорымыздың да қолы болады, актрисасың. Және бұл кісілер біз бір әдемі жерге отырғызамыз. Қандай жерге салу керек? Біз мысалы ошол Альп тауларына. Демалыстарға шығып тұратын рухани, мәдени орта, иә, қалыптасқан студенттер арасында. Мына кісі енді менің ойымша шабыттың бет-бейнесі. Ертай аға? Президент ма? Жоқ, сіздер қалай ойлайсыздар? Қызыл. Айтпай ақ қояйын. Ертай аға. Берін отырмын. Или шабыт деген форма десең. Шабыттың бет-бейнесі, шабыт дегенде бірден еске түсетін адам ғой. Ертай ағай. Ертай аға. Олжан, сен қалай ойлайсың? Ертай аға. Өзбен келсен? Небір келсе береді екенсің? Ана мен ғой. Мен ойым Айма келе. Тағы мақтаңдаршы. Шабыт дегенде бірін Айма есін сөйтсе, сонда Айма деп ойлаймын. Мақтаған болсын рахмет. Залдың көмегіне жүгінесіздер ме? Сал бар ма не бар? Бізде шабыт деген есімізге ш түседі. Мынандай бізде. Таңда. Ой. Таңдаш. Ал. Айма өпке болған. Ертай ағай дедім. Ертай аға ренжімешті. Бақа таңдады мен емес. Кешіріңіз ағай. Аймөпке ма? Не вообще научи? Шабыттың бет-бейнесі Иә, шабыттың бет-бейнесі. Шабыт дегенде еске түсетін адамдардың бірісіз. Суретін есіңізге береміз. Шабыттың жанында шарықтағанын көріп білген жігітіміз. Мынандай берген деп тарихи мұражай болып қалдыңыз ғой. Жақсы. Көріп қойдық. Көріп Жанна. Хабар деген ай, ендеше Жаннаға хабарласыңыздар ай. Не, ол сабақта жоқ. Отырып айтам. Сабақта Сабақта. Жаннаға сәлем жолдаңыздар. Сәлем, Жанна. Звондайсың. Ақша сұрап ереме бәріне. Бәй ақша жинап алса немді подкаст арқасында. Сосын қайтармай қалғансыңдар. Алло? Басы сал. Сабақта отырмыз ба? Иә, сабақта. Шығып кетсеш хотя бы. Срочно. Баса сал сабақта. Жанна жақта 40 разок болады. Сабақта қазір мына кісіге енді хабарласыңыздар. Бұл кісіге хабар вообще. Жиналыс басталды. Біздің шабыттың жиналысы болды. Шабытта жалпы жиналыстар көп болады ма? 3 рет аптасында. Дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері сағат 5-тен 7-ге дейін. Кейде 8-ге дейін. Қай жерде өтеді? 3-ші корпуста. Акт зал. Акт залында. Барлығы алса жиналысқа, иә? Әлде Жоқ. Жоқ, барлығы. Жиналыс Ол жең жақсы. Барсаңдаршы бар. Директор десе. Директор кешікпейді, оларды кешіктіреді деймін. Біз директор. Өздеріңіз шабыттың бүкіл қаймақтарын жинап алдыңдар деп. Жанна не болды дейді. Срочно Жиналыста фотосын жіберіп. Келесі адамды мен сипаттағым келмейді. Себебі бірден тауып қоясыздар. Аружан бар демеші. Аружан өзін бағанадан іздеп отырған мен қашан
Шығып та мен неге шығармағанмын? Ой! Бұл бізде соңғы сурет, ертай арай жазылып. Енді сіздер үшін бұл кісінің өзінің ойын ерекше ғой. Ағай жайлайды бізде. Өзін хабарласасыздар ма? Ой, ғалмай жиналысты болғыз. Хабарласам. Айымашкені алып. Не деп айтасыз? сол ақша Бұл бере береді, бірақ ағай бере береді. қайдан білесіз? Алған ғой. Жақында туған күні болды ағайын. Ағай мен звондап құттықтамақпын ғой, өткізген туған күн сізге айтайын. Жоқ, группада айтыңыз. Алмай ма? Жоқ, не айтайынды білмей тұрмын да. Қазір звондап отырсыз. Судан ала отырсаңыздар, шу береміздер ма? Мен шабытқа кіргім келеді. Жүргім келеді. Мен оқысып алмаймын дегенше. Магистратура оқып жүрсем деген. Иә. Тағы бір қыз кірейін деп отыр. Алло, ағай. Сәлеметсіз, қалыңыз қалай? Нормально, өтіп кеткен туған күніңізбен. Неге мен шақырған жоқсыз? Бәрі шақырып, мен шақырмай отырсыз. Ренжіп қалды. Мен білген жоқпын. Я, конечно, ага. Не істеп жатсыз? Жиналыс па? Ағай, мен шабытқа қайтадан кірейінші. Мен магистранттпын ғой. Мен шабытсыз жүре алмайды екен. Мен жұмыста отырмын. Мен кеп жүремін ғой. Сосын тағы да бір қыздар кіреміз дейді, журналистикада оқиды. Иә. Тоғызыншы маусым ашылғаннан кейін бе? Сосын еще бар емес пе, зарплата түспей жатыр, 20 мың береді қарызға. Ағай, мен бір жет сұрап тұрмын ғой. Сен білгенсің, подкаст жасамайтыныңыз. Жарайды. Айтып отырмыз. Қалжың ғой, ағай, съемкада тұрмыз. Сізге пранк, ағай деймін. Пранк қой, пранк. Съемкада тұрмыз, мен Бағдәулет ағайым. Кейін бопты ғой. Кер жоқ ақша маған. Бірақ шартқа кірем қайтадан. Сіз алдандыңыз. Я съемкадамыз ғой, жарайды сосын көресіз ғой. Аха, давай. Видео ондай. Ойнап отырық десең. Вот так вот. Айым әпкені хабарласты. Сіз екеулеріңіз ешкімге хабарласпайды екенсіздер. Звондай беріп па бізде? Иә? Кімге звондаймыз? Звондаймын. Звондаш, мен ана жаққа шығып. Кімге можно? Ерболға звондаймын. Или арнаға. Пеш Ербол значит мен. Мен же, Немен? Звондайсам да? Не дейсің? Сөйлесем да? Жоқ, прикольно біреумен сөйлесу керек. Ұйымдастырамыз ғой. Бә, бұған мен де прикол керек. Звондайсыз ба сіз? Ол фотоны көріп қана ма екен? Қойшы су ішеміз, айсаны су. Алло. Ербол, қалайсың? Жақсы, жақсы. Мен ғой Бағдәулет. Жақсы, аман. Сен не істеп жатсың? Немеде? Жұмыстасың ба? Ербол, бүгін кешке екеуміз кино барып қойдық. Просто ана жаңадан кинолар шығып жатыр екен ғой. Сол сенімен бірге барғым келіп тұр киноға. Ана байдың қызын аламын деген кино бар ғой, жаңадан шыққан. Соны көріп қайтып екенбіз. Бүгін иә. Кешкі 8-лерде ма кірейді да, или 7-лерде ма? 7-лерде ма бір несі болды. Соны кіріп қайтып. Қолың бос па, сөйлесе аласың ба негізі?
бір 2 минут сөйлесейік та. Сен просто сағынып отқан ғой. Анда еркектердің махаббаты болды. Сондай ғой. Сол бір сағынып кетіп звондап отқам сені. Сол сағынып кетіп мойканың алдында ішіп отырмын жылап. Сол мойканың алдында отырмын ішіп отырмын. Айым кеп қалғым ба сол. Бірге ішіп отыр екенбіз. Басқа не жаңалық? Қашан үйленесің? Қайрат Нұртастың өлеңімен активтен ба? Хит болып тұрған өлең. Ой. Қалатын болдың ба сен? Айбол қатып болып көрді ғой. Ол тіресен ба? Жаңа алып жоқпыз сол. Ербол, біз транс деп атақ, съемкада отқан ғой подкастта. Сол просто күлдірейік айтып. Кино отмена. Сен барам десей. Бірақ кеңірек андай неге алып қойдық жаңағы. Қандай? Оян қазаққа патриоттық кино алып қойдық. Сәлеметсіз Ербол аға. Привет, Ербол. Сәлем жолдап. Ой, сәлеметсіз бе? Бұл ауыл подкаст айта берсін, сіз бізде қонақ болдыңыз. Офлайн. Онлайн қонақтатсың ба сенге дамы? Рахмет айт. Сәлем жолдамайсаңыз. Бұл кісі Тұрсынбай Ербол, КДМ-нің бұрынғы төрағасы, өте мықты жан. Фантазия, креатив деген енді. Ұрып тұр ғой. Бұл жайт бұл. Жақсы ереке, хабарласамыз. Ақшам бітеді. Әлі спендегіз. Сұрақ. Мен фотом қайда? Неге оны шығармайсыңдар? Ол білмейді ғой. Айнабек қоғалады. Амина сұр. Амина деген ол. Сайсаның суын шик. Осындай да бір сұрақ туындайды. Шабыт шынымен де осындай бір мәдени орта, рухани орта, жастардың ортасы, иә? Олжан. Жастардың ортасы Олжан қандай күшті. Жалпы былай суымды шалын сапстай. Жалпы осы шабытты 3 сөзбен айтсаңыздар. Шабыт сіздер Осы 3 сөзбен жауап берсеңіздер. Әрқайсысы. Сіздер 3 сөздер айтасыздар ғой деймін, сіз айта алмайсыз ау, мен ұзақ болады. 3 плюс олды. Ойланған тұта. 3 сөзбен шабытты сипаттау керек па сонда? Иә. Шабыт сіз үшін не? Осы қарыздар. Жазбен қойса тамақ істеп. 3 сөзбен? Мысалы, жайдарманшылар жалынды жастармен кинозейтін болады. Көңілді тапқылар алатын деген болады. Ол мынандай 3 сөзбен кетті. не ма? Мағынасы бар не olur? Аспан көз дала. Терісі толды. Жоқ, ол сөйлем. Бұл қазақ тілін анандай мастабайға жақын. Бұл анда өтір қойып айтып Өтір жатыр. қойып Андай сияқты мейірімділік, адалдық, достық деген. Өзіңіздер білесіз. 3 сөзбен бір сөйлем құрасақ. Давайте сен біреу, мен біреу сөйлейді. Шабық-шабықтай. Шабыт. Жалғастыр деп қойса. Отбасым. Кемей қалды. Енді айтып тұрмын, өтір алқылайды. Өтір алқылы сөйлем болып қоя бізге. Шабыт менің Отбасым. Жоқ, ойлана бердіш мәйіп сөйттесі. Негізі, шынымен бітіріп кеткен түлергенде, сізде бір жүрегіңізде Шабыт мен үшін ол менің студенттік өмірімнің қызықты сәттерінің куәгері. Менің екінші отбасым. Қиналғанда да, қуанышта да қасымда табатын жандардың ортасы. Мен шабыттың ортасында жүріп, сыйластықтың не екенін түсіндім. Мен адамдарға сіз деп сөйлей алмайтынмын. Рас айтамын. Мен шабытқа кіріп солай үйрендім.
әпке, аға деген сөздердің мән мағынасын, жалпы сыйластық деген нені білдіретінін түсіндім. Бұл жерде адамдар ойлайтын шығар, кірді, олар болды, актер бұл актриса болып шығады, дам болып шықтық. Біз өмірде өзімізді қалай сахнада өзімізді қалай ұстау керек, соны біз түсіндік. Сол үшін біздің ағайға алғыстан басқа айтарым жоқ. Ол біздің екінші әкеміз болды. Біз қиналсақ та, қуансақ та ағай өзінің ақылымен де, моральный, материальный болсын. Ағайды біз ерекше жақсы көреміз, ерекше сыйлаймыз. Міне қазір көріп жүр ғой, мен әлімге дейін жазамын, мені мұнда шақырыңдаршы, мен анда шақырыңдаршы. Мен шабыттан кеткенмен, мен шабыттан кеткеннен шабыт менен кете алмай жүрді, иә. Шабыт мен үшін өте ыстық. Ең алғаш бірінші курс болып келгенде қаншама таңдау тұрды, мен именно шабытты таңдағаныма қатты қуанамын. Шабытты мен сүйем, шабыт менің екінші отбасым, мәдениеттік ортасы, мені жалпы оқушы айымнан ересек айымға айналдырған осы шабыт деп нық сеніммен айта аламын. Шабыт ол потолок. Мен 3 сөзбен таптым. Шабыт студент бесігі. Вау! Олай қарасаңыздар, бесік деген зат кішкентай балалардың өсіп келе жатқан кезде бесікке бөлейді. Олар тіке өсу үшін, омыртқалары тіке қату үшін, қолдары жақсы болу өсу үшін бесікке бөлейді. Ал шабыт тура сондай бірінші курсқа келген студентті 4-ші курсқа дейін жақсы жолда жүргізіп, жақсы өнерлерін ашып, келесі жақсы үлкен өмірге қадам басуға көмек тигізеді. Ол кісі де отбасы деді, ол кісі бесікке тең еді. Мен және басында айта кеттім, отбасым деп, сондықтан мысалы ертай ағай біздің әкеміз болса, мысалы ол кісілер біздің әпкелеріміз, бізде шабытта айтып отыр ғой, әпке, аға деп сөйлейміз. Сол сияқты өте тығыз қарым-қатынаста былайша айтқанда. Отбасым деген оны сөзбен жеткізу қиынырақ әрине. Бірақ сол отбасым деген сөздің өзінің астарында қаншама мағына, қаншама ұғым жатыр. Біз бітіріп кеткен аға әпкелермен әлі күнге дейін араласамыз. Білмеймін, басқаларда қалай, мысалы бітті кеткен шығар, жоқ. Бізде 3 жыл бұрын, 4 жыл бұрын мен бірінші курс болып келгенде бітіргендер бар шығар. Ол жақта тұрып жатқан әпкелердің үйіне мен әпкелеп әлі мен үйлеріне де барамын, біріміз қонақ қылып барамыз. Қойылым қоямыз ба? Бір тәттілерін ұстап болсын, ол кісілер біздің әр қойылымға келеді. Біз өте тығыз қарым-қатынастамыз. Міне нағыз отбасы деп мен айта аламын. Ұйым емес, бұл жүрген бұл бір расымен бір орта емес, бұл отбасы нағыз қандай, бұл бірігіп қалған отбасы. И то біздің сол барлық бітіріп кеткен әпке ағаларымыз, поколенияның барлығы біздің шабыт деген үлкен группамызда бар. Әлі күнге дейін. Керек емес болса шығып кетер еді ғой? Жоқ, әлі күнге дейін. Ол кісілер уже үйленіп бала-шаға алып кетті. Алды солай келген ғой. Бірінші курс студенттер көріп отыр, қазіргі шабыттың құрамындағы балаларды көрсеңіз, студенттер, оларға не дейсіздер? Айым әпкенің сөзі бар, шабыт потолокты қойып тастаған сол, потолоктан түсіріп алмайық деген. Түсірмейміз достар. Иә, сол оның ішінде біздің процесстер жатыр. Жаңағы айтып отырған сыйластық, енді қойылым қойған кезде біз ұрысамыз, керісеміз, оның бәрі соның барлығы потолоктан түсірмеу үшін, шабыт деген атты түсірмеу үшін болатын зат. Сондықтан да енді шабыттықтарға айтатын болса, біз бір отбасымыз, шарықтай берейік, шабыт шарықтай берсін. Ал енді перваштарға деп айтып жатырмыз ғой, бірінші курс студенттер, мысалы кастингке келетіндер бар, өтпей қалғандар бар, сіз екінші мүмкіндігіңізді жіберіп алмаңыз дегіміз келеді. Осындай мәдени ортаға кіргіңіз келсе, қаңтар айында тосамыз сіздерді. Бірақ енді ешкімді күштеп болды, сен кірдің бе шабытқа? Жүр, сонына дейін жүр, сен міндеттісің деп біз ешкімді күштей алмаймыз, егер адамның өзінің ниеті қалау болмаса. Бірақ театрға, сахнаға өзінің қызығушылығы бар болса, онда еш өкінбейсің деп айтқым келеді. Бұл жерден сен жақсылық көрмесін, ешқандай жамандық көрмейсің, өзіңнің өміріне азық жинайсың. Сол себепті шабытқа кіргеннен кейін сонына дейін жүрсен өзіне жақсы, өзіне пайдалы деп айта аламыз. Берекелі орта. Иә, жоқ рас. Иә. Келісеміз. Біз алалды балдармен, қыздармен әр мереке сайын отырыс жасаймыз, бір заведениелер жалдап, жаңа концерт құрамыз,
көңіліміз әрқашанда ойын ішінде ойнаймыз, билейміз, күлеміз. Сіздер ағайды көрсеңіздер, ішіп бізбен жейміз. бірге баламен бірге бала. Иә. Рас, оны адамдар оған қатысып көрмегенден түсінбейді, бірақ бұл отырыстардың өзінің байы болып ойлаймын. Иә. Біз өзімізді қазақи ортамыз деп те айтамыз. Неше түрлі өлеңдер кетеді айтамыз. Иә. Қаралау екенін 100% екен ғой. Жалпы Амина, Олжан, сендерге өстіп шақырғандарына уақыт бөліп бізді шақырғандарды алғысым шексіз. Мен бітіріп кетсем де, мен мысалға шабыттың құрамында емеспін, соның өзінде жазып келіші деп қолқа салғандарына мың алғыс. Осылай келе ой бөліскеніме, мен үшін маңызды дүниемен айтып, бұрынғы 4 жыл бұрынғы естеліктерді еске түсіріп бөліскеніме жүректен қуаныштамын. Сендерге де табыс тілейміз. Осындай біздің оқу ордамызда бұндай болмаған. Сендер оқуға түсіп, мен өзім енді танимын ғой сендерді сондай бірінші курсқа келіп, біз журналистпіз, өздерің көрініп тұр, мамандықтарыңды жақсы көресіңдер, сүйесіңдер да, сол бойынша жұмыс жасап, өздерің дамытып жүрген жансыңдар. Сендерге бар істе, бүйт деп жүрген жоқсыңдар. Өздерің ізденіп, өз жолдарыңды өздерің құрып, болашақтарын жасап жүрсіңдер. Осы қалыптарынан таймаңдар, шарықтай беріңдер, өздерің қалаған шыңға жетіңдер, жұмыстарына сәттілік, жақсы болсын, барлығы көп рахмет сендерге. Сын етіп. Жалпы подкаст деген дүние шынымен қазіргі таңда хит болып жатыр ғой. Біздің универде болғанына қуаныштымыз, және сонда сұхбат беріп, еркін отырғанымызға да қуаныштымыз. Сіздерге рахмет. Жалпы екі қызға. Екі бойжеткенге. Рахмет сендерге. Осы бізді елеп ескеріп подкастқа шақырып, ол біздің мәртебемізді көтеріп, ешкім көтермейді деп қойдым. Өзімізді өтірмесек кім көтереді? Дұрыс айтасыңдар, қыздар. Маған ұнады. Күшті. 10 из 10 дейді. Бастықтар болып жиналып қалдық бермесек. Иә, көп болдық кездеспеген басымыз болсын. Жұмыс. Біздің ақымыз ақпасын. Дүниеде өлетін болдық қой. Құрметті көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Эфирде АУ подкаст қайта берсін. Давай.